күн мен түн теңелер шуақты көктемде табиғатта түлейді. Байшешек бір жарып оған құстың әсемәні қосылады. Хореограф Перизат Омарбекованың би қойылымдары көктемнің осы кереметімен астасқан. Би дүлділі Шара Жиенқұлованың бірегей би қимылдарын жаңғыртып жүрген өнерпаз туралы тілшіміз Гүлжан Көленқызының бейнематериалында. Перизат Омарбекова шығармашылығының 20 жылын атақты биші Шара Жиенқұлованың би қимылдарын зерттеп жаңғыртуға арнады. Елімізді былай қойғанда, әлем сахналарын мойындатқан би ханшайымы ұлттың болмысын ашатын қимылдарды өнерге айналдырды, дейді Перизат. Шарапамыздың заманнан келе жатқан элементтер алма мойын деген. Алма мойын деген екі қолымызды былай. Алма мойын деп аталады. Мысалы, сырғамен ойнау, өзен көлдер шарапамыздың ойлап тапқан қимылдары. На біздің салт дәстүрімізден жаңағы киіз басу, жүн түту, жаңағы жүнді жаңағы сабау, киіздің жаңағы оюларын қойып жатқан қимылдар, жаңағы текемет, жаңағы текеметті басу. Би ханшайымы Шара Жиенқұлованың мына қимылдарын Перизат бала күнінде үйренген. Кәсіби білімі болмаса да, қазақтың би өнеріне өлшеусіз үлес қосқан Шара Жиенқұлованың табиғаттың әр сәтін қимылына қосып, саусақты сөйлетуі шығармашылығының ең басты ерекшелігі, дейді ғалымдар. Шарапайдың ерекшелігі ол қол қимылдарының пластикасы. Ол табиғатты қалай сезінген, таудың, кең дала, бұрқасын, толқын, құстың, табиғаттың бәрін өзі қол қимылдарының пластикасы менен жеткізе білген. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну-ка, потянули за рукой. Перизат Омарбекова өзін Шара Жиенқұлованың ізбасары санайды. Себебі оның шәкірттері Шара апаның Айжан қыз биін үлкен сахналарда орындап жүр. Қазақ биінің классикасын Шара апамыз салып кеткен дара жолы, Шара апамыздың сара жолымен, осы қазақ биінің методикасымен, осы қазақ биіміздің осы классикалық үрдісін біз ешқандай халыққа ұқсатпай, ешқандай халықпен шатастырмай, ешқандай халыққа жаңа еліктемей, өзінің қан сөлінде, өзінің жаңағы бастапқы үрдісінде, өзінің заңдылықтарымен, сондай бір сөзімен айтқанда алтындай қалпын сақтауымыз керек біз деп ойлаймын. Перизат биылғы Наурыз мерекесін арнап көктем, махаббат пен нәзіктікке құрылған наз би қойылымын тарту етті. Гүлжан Көленқызы, Индира Оразалинова, Мұхит Қодықбаев, хабар 24, Алматы.